Аманат партиясы Атырау облыстық филиалы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің кезекті отырысы өткен болатын. Жиынның басты ерекшелігі оның сайлаудан кейінгі өзгерген құраммен алғаш және кеңейтілген форматта өтуі. Себебі кеңес жұмысына өлкемізге арнайы сапармен келген партия орталық аппараты жанындағы республикалық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес мүшесі, Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты, кеңес жұмыс тобы жетекшісі Абзал Құспан және партия орталық аппараты бақылау департаментінің инспекторам Исербаева Венера белсенді қатынасып, отырыс барысында өз тәжірибелері ой-пікірлерімен бөлісті. Бұл жиын өңірлік кеңес мүшелері үшін методикалық әдістемелік тұрғысынан да маңызды. Сондай-ақ жиын Zoom қосымшасы арқылы бейнеконференция режимінде және ашық эфирде жүргізілді. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Атырау облысы бойынша департаментінің мағлұматтарына сәйкес 2022 жылдары және 2023 жылдың 6 айында денсаулық сақтау саласында алаяқтық, жымқыру, лауазымдық өкілеттілігін теріс пайдалану, парақорлық, қызметтік жалғандық жасау деректері бойынша 13 сыбайлас жемқорлық қылмыстары анықталды. Департамент өндірісіне 12 іс сотқа жолданып, сот үкімімен 5 тұлға айыпты деп танылды. Бір қылмыстық іс өндірісімен тергелуде. Өндіріспен аяқталған қылмыстық істер бойынша келтірілген залал 3,8 миллион теңгені құрады. Оның ішінде 3 миллион теңге мемлекетке өндірілді. Кеңес жанынан күн тәртібіне сәйкес құрылған жұмыс тобы уәкілетті, құзыретті бақылаушы мемлекеттік органдардың 2020-2022 жылдардағы және биылғы жылдың 6 айындағы денсаулық сақтау саласында қалыптасқан ахуал жөнінде анықтамаларын зерделеу, талдау қорытындысымен жасақталған баяндама талқыланды. Сонымен қатар денсаулық сақтау басқармасының басшысы Қайсар Абдалиев іске асырылып жатқан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекет шаралары туралы баяндамасын жасап, өлкенің денсаулық сақтау саласында сыбайлас жемқорлық туындау тәуекелдіктерінің сақталып отырғандығын атап өтті. Мемлекеттік қызметшілерге бекітілген әдеп нормаларының мінез құлықтарының сақталуын қамтамасыз ету, мемлекеттік қызметшілер арасында теріс мінез құлық көрсету фактілерін болдырмау мақсатында басқармада әдеп жөніндегі уәкіл қызмет етеді. Әдеп жөніндегі уәкіл ретінде басқарма басшысының орынбасары тағайындалған. Басқарма тарапынан Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет туралы заңмен бекітілген құқықтық шектеулердің сақталуын қамтамасыз етіп келеді. Тектес шектеулер кәсіпорынның бірінші басшыларына да қатысты. Мұндай шектеуді сақталмағаны үшін департаменттің ұсынысы негізінде 2022 жылы бір лауазым тұлғаға, үстіміздегі жылы тағы бір басшыға тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Оның дәлелі жоғарыда аталған тарих қана емес, бақылаушы мемлекеттік органдар анықтаған көптеген қаржы бұзушылық фактілері. Бұл әрине әр деңгейдегі медицина мекемелері басшыларының, әсіресе көп салаларға тән бухгалтерия қызметкерлерінің қателіктері. Дегенмен оны белгілі бір жүйеге келтіріп, бақылауда ұстау басқарма басшылығы жауапкершілігіне жатады. Басқарманың жаңа басшысы кеңес мүшелерінің мәселеге қатысты көптеген сұрақтарына кейде эмоционалды түрде жауап беріп, болашақта жемқорлыққа қарсы шараларды жандандыратынымен сендірді. Бұны да уақыт көрсетер. Нұржол Жақсылық, Тілек Қабылғұмар, жаңалық қызметі.